құрметті оқырмандар менің каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар бүгін бесінші сынып 85-ші сабақ атақты саяхатшылар бірінші мәтінді оқып шығып өздерің білетін мәліметпен толықтырыңдар жер шарында көптеген елді мекендер аралдар өзен көлдер мен теңіздер бар оларға берілген атаулар сол жерге саяхат жасап зерттеу жұмыстарын жүргізген атақты саяхатшылардың есімдерімен тығыз байланысты солардың қатарына христофор колумб фернандо магеллан америко веспучи сынды атақты саяхатшыларды жатқызуға болады христофор колумб европалықтарға америка құрлығын ашқан атақты теңізші ол бір мың италияның генуя қаласында тоқымашының отпасында дүниеге келген жастайынан теңіз саудасымен айналысқан колумб гвенияға дейін сапар шегеді кейіннен португалия короліне үндістанға бару жобасын ұсынады алайда португалия королі жобаны қабылдамаған соң колумб испанияға кетеді ол кезде күзде орталық америкадағы Сан сальвадор куба гайти аралдарын ашады колумб ұлы географиялық жаңалықтарды ашуды бастан бастап береді ол бүкіл ғұмырында төрт рет экспедицияға шыққан фернандо магеллан 1480-1521 жылдар аралығында өмір сүрген португалияның теңіз саяхатшысы ол ең бірінші болып теңіз жолымен жер шарын айналып шыққан ол өзінің экспедицияларында атлант мұхиты арқылы оңтүстік американың шығыс жағалауларында жетеді магелланның құрлық пен отты жер топаралы арасынан ашқан бұғазы қазірде Магеллан бұғаз деп аталады америка веспучи теңіз саяхатшысы 1954 мың италиядағы флоренция қаласында дүниеге келген веспучи алғашқы теңіз саяхатын канар аралдарына жасайды ол ұзақ жылдар бойы испания мен португалияда теңізші қызметін атқарады веспучидің алғашқы теңіз саяхаты 1497 мың жасалды қазіргі америка мемлекетінің атау веспучидің есімімен тікелей байланысты енді осы әңгімеге байланысты сұрақтарға тоқталайық саяхатшы деген кім олардың басты қызметі қандай мәтінге қандай ат қоюға болады неліктен себебін түсіндіріңдер мәтінде аталған саяхатшылар есімі сендерге таныс па бұл саяхатшылардың мақсаты не болған олар өз мақсаттарына жете алды ма бірінші сұрақтың жауабы саяхатшы дегеніміз кез келген жағдайда саяхаттайтын адам екінші мәтінге атақты саяхатшылар деп ат қоюға болады себебі саяхатшылар туралы баяндалады үшінші иә саяхатшылар есімдері таныс төртінші саяхатшылардың мақсаты жаңа жерлерді ашу иә олардың бәрі жаңа жерлерді ашып танымал болды екінші тапсырма саяхатшы сөзінің мағынасын ашыңдар кластер әдісімен топтастырыңдар саяхатшы жаңалық ашушы теңізші тарихшы сапар шегуші жиһангес ел аралаушы үшінші тапсырма оқылы мәтініне сүйен отырып төлсөз бен автор сөзіне бірнеше мысал келтіріп жазыңдар тыныс белгілерінің дұрыс қойылуына көңіл бөліңдер бұнда төлсөз магелланың құрлық пен отты жер топ, ұм, то, топарлары арасынан ашқан бұғазыны қазір де магеллан бұғазы деп аталады автор сөзі солардың қатарына христофор Колум фернандо магеллан Америка веспучи сынды атақты саяхатшыларды жатқызуға болды. яғни мына бірінші төлсөзде ол адамның сөйлегені яғни магеланың құрлық пен отты жер топыралары арасынан ашқан бұғазы қазірде магеллан бұғазы деп аталады деген бұл төл сөз болады төртінші тапсырма атақты саяхатшылардың бірінің өмірін зерттеп қысқаша эссе жазыңдар жазба жұмысында басқа адамдардың пікірлерін пайдаланыңдар Фернан магеллан португалия және испанияның теңіз саяхатшысы магеллан алғаш рет жердің шартәрізді екендігін дүниежүзілік мұхиттың біртұтастығын дәлелдеді ол бүкіл әлем бойынша бірінші сапар жасаған экспедицияны басқаларды ол бұғазды ашты кейін атымен аталды атлант мұхитынан тынық мұхитына теңіз арқылы жүзген бірінші еуропалық болды келесі тапсырма бесінші тапсырма егер мен саяхатшы болсам тақырыбында өз саяхатыңның қысқаша жоспарын жасаңдар мен саяхатшы болсам ұлан байтақ еліміздің ірі қалаларын аралайтын едім себебі қазақстанда көрікті жерлер жетерлік мысалы бурабай алматы астана және тағы басқыда мен келешекте тек қазақстан қалалары ғана емес сонымен қатар алыс шетелге де сапар шексем деп армандаймын және осы арманым іске ашу, аш, асу үшін мен сабақта жақсы оқып шет тілдерін меңгеруім қажет мінекей осымен сабағымыз аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар